Қош келдіңіз, құрметті көрермендер. Бүгін біз жер планетасындағы ең қызықты тіршілік иелерінің бірі панданың қызықты әлеміне тереңірек үңілеміз. Олардың қашан пайда болғанын біліп, олардың таңғажайып параметрлері мен қызықты фактілерін қарастырайық. Бұл сүйкімді тіршілік иелері тарихи түрде Қытайда, Баулы оңтүстік аймақтарында табылған. Олар бір қарағанда ебедейсіз болып көрінгенімен, шын мәнінде пандалар оларды табиғаттың шынайы символына айналдырған ерекше қасиеттерге ие. Алайда, бұл достық аюлар қашан пайда болды? Зерттеулер көрсеткендей, пандалардың ата-бабалары 8 миллион жылдан астам уақыт бұрын болған. Бұл оларды жердегі ең көне сүтқоректілердің біріне айналдырады. Алайда, қазіргі заманғы пандалар немесе үлкен пандалар деп аталатындар аюларға жақын және тек 19 ғасырда Еуропада тұқымдасына бөлінген. Пандалардың ең таңқаларлық параметрлерінің бірі олардың ас қорыту жүйесі. Олар негізінен бамбукпен қоректенеді және бамбукта қоректі заттар көп болмаса да, пандалар оны қорыту үшін таңғажайып бейімдеулер жасады. Олардың денесі бамбуктың көп мөлшерін өңдей алады және бұл олардың қатал жағдайында өмір сүруге көмектеседі. Бірақ бұл бәрі емес. Пандалар өздерінің ерекше мінез құлқымен де мысалы. Олар ағаштарға өрмелеудің керемет шеберлігіне ие және үлкен мөлшеріне қарамастан суда жүзе алады. Сонымен қатар, пандалар басқа панда немесе тіпті ойыншық болсын, өздеріне ұнайтын заттарды құшақтап жатқанды ұнатады. Аффекцияның бұл көрінісі нәзіктік пен сүйіспеншіліктің жолына айналды. Алайда олардың сүйкімділігіне қарамастан, пандалар жойылып кету қаупіне тап болды. Олардың табиғи ортасының жойылуы, заңсыз аң аулауы және климаттың өзгеру популяцияның азаюына келді. Сондықтан әлемдегі көптеген елдер мен ұйымдар осы әдемі тіршілік иелерін сақтау үшін белсенді жұмыс істейді. Міне, біз пандалар әлеміне сапарымыздың соңына жеттік. Олар планетадағы ең ерекше және қызықты жануарлардың бірі. Осы әдемі жарылыстардың болашағы табиғатты қорғау мен қорғауға бағытталған күш-жігердің арқасында қамтамасыз етіледі деп үміттенеміз. Көргеніңіз үшін рахмет.